Номері 10-ші дәріс. Басқарудың орталық құрылғылары. Тақырыптың негізгі сұрақтары жоспары. Бірінші, микропроцессордың басқару құрылғысы. Екінші, микропроцессордың басқару құрылғысын құрудың тәсілдері. Үшінші, жад пен сыртқы құрылғыларды басқару. Басқару блогы. Микропроцессордың ең күрделі блогы. Басқару блогына команда регистрінен, команда дешифраторынан және басқа элементтермен бірге бағдарламаланатын логикалық матрица түрінде жүзеге асырылатын басқару схемасынан тұрады. Бұл блок арифметикалық логикалық құрылғы, регистрлер блогы және барлық сыртқы микропроцессорлық жүйе компоненттері жұмысын басқарады. Микропроцессор жұмыс жасайтын бағдарлама микропроцессорлық жүйедегі жад блогында сақталады және ақпаратты өңдеуге, оны енгізу мен шығаруға арналған командалар тізбегін білдіреді. Микропроцессорда команда орындалуы командалық цикл деп аталатын уақыт аралығын алады. Командалық цикл бір немесе бірнеше машиналық циклдардан тұрады. Бір машиналық циклда микропроцессор сыртқы орта мен бір сыртқы ақпарат алмасу, яғни бір ақпаратты енгізу не шығару болады. Машиналық цикл бірнеше машиналық тактілерден тұрады. Машиналық такт бұл микрооперацияның ең аз уақыты, мысалы, буферлік регистрге жазу операциясы. Бағдарлама командаларын орындау кезінде микропроцессор жұмыс істеуін қарапайым микрооперациялар тізбегі түрінде ұсынуға болады. Команданың әрбір түрі үшін мұндай тізбекті жасау процессордың басқару құрылғысына қойылатын функционалдық талаптарды анықтайды. Микропроцессордың басқару құрылғысы екі негізгі функцияны орындайды. Қажетті әрекеттер тізбегін ұйымдастыру және әрбір микрооперацияның орындалуын басқару. Басқарушы сигналдар басқарушы құрылғысының бұл міндеттерді шешуге арналған құралы болып табылады. Басқару құрылғысы үшін қолданылатын ішкі ақпараттар. Тактілік импульстар. Әрбір импульс тактісімен басқару құрылғысы бір немесе бірнеше микрооперациялардың орындалуына бастамашылық жасайды. Операция коды. Ағымдағы команданың операция коды команда регистріне түседі және машиналық цикл ішінде қандай микрооперация орындалуы тиіс екенін анықтау үшін пайдаланылады. Жалаушалар. Микропроцессор жай күйін бағалау және шартты көшу командасын орындау үшін қажетті алдыңғы операциялар нәтижесі үшін басқару құрылғысына қажет. Жүйелік шинадан сигналдар, сауалдарды үзу, растау және тағы басқа басқару құрылғысына беруді қамтамасыз ететін жүйелік шинадағы сигналдардың бөлігі. Басқару құрылғысы немесе микропрограммалық автомат құрады. Басқарудың ішкі сигналдары. Сигналдар микропроцессор ішкі схемасына әсер етеді және регистрден регистрге деректерді ауыстыруды шақырады. Немесе операциялық құрылғының белгілі бір функцияларына бастамашылық жасайды. Жүйелік шинаға сигналдар. Жап немесе енгізу шығару құрылғыларындағы басқарушы сигналдар. Сонымен басқару құрылғысы бұл микропроцессордың барлық қалған түйіндерін іске қосатын мотор сияқты. Ол микропроцессор қандай команданы орындау керектігін және алдыңғы команда нәтижесінің қандай қасиеті бар екенін білгенде ғана өз жұмысын орындайды. Басқару құрылғысы өңделетін мәліметтер мен алынған нәтижелер мәндеріне қатынасу мүмкіндігі болмайды. Микропроцессордың басқару құрылғысын құрудың көптеген тәсілдерін екі категорияға бөледі. Қатаң логика негізінде және микропрограммалау негізінде. Қатаң логика негізіндегі сызба. Бұл тәсілде басқару құрылғысы комбинациялық логикалық сызба ретінде салынуды көздейді. Мұнда кіруге берілген сигналдар көптеген шығыс сигналдарына айналады да, және олар микропроцессорды басқарушы ретінде пайдаланылады. Операция коды ОК. Әрекеті мен басқару блогында команда дешифраторы
DC. Микропрограммалық автоматты жүктейді. Ол микрооперация сигналдарын қажетті тізбекте өңдеп шығарады. Ол өз кезегінде операциялық блокта операндтардың қажетті өңдеуін туғызады. Басқаша айтқанда, қанша команда, сонша автомат. Мұнда егер кодты басқасына ауыстыру қажет болса, онда басқа микропрограммалық автомат таңдалады. Мұнда сызбаны және команда тізімін өзгертуге болмайды. Бірақ әрекеттесу жылдамдығы жеткілікті жоғары болады. Мұндай микропроцессор тиянақталған командалар тізімді микропроцессор деп аталады. Үші түрі микропрограммалау негізіндегі сызба. Микропрограммалық басқару құрылысында басқару сигналдарын қалыптастыру логикасы арнайы тілдегі микрокомандалар түрінде іске асырылады. Әрбір микрокоманда белгілі бір операцияға сәйкес келеді. Ал олардың реттілігі команданың операциясы коды негізінде қалыптастырылады. Әртүрлі операциялардың микропрограммалары басқарушы есте сақтау құрылысында сақталады, БСК-да. Операция коды ОК. Әрекетімен команда дешифраторы, команда DC. БСК-да қажетті микропрограмманы таңдайды. Одан алғашқы микрокоманданы оқиды және басқару блогына береді. Басқару блогына береді. Онда микрокоманда дешифраторы операциялық блокқа арналған микрооперация сигналдарын өңдеп шығарады. Шығарады және БСК-дан келесі микрокоманданы оқитын операциялық жүйе сигналына қажетті микрокомандалық автоматты жүктейді. Және одан арғылай бұл операцияның барлық микропрограммасы орындалғанша осылай цикл жалғаса береді. Бұлай басқаруда икемді команда жүйесі болады. БСК-ны өзгерте отырып, команда тізімін өзгертуге болады. Мұнда әрекеттесу жылдамдығы төмен болады. Себебі есте сақтау құрылысына бірнеше мәрте жүгіну болады. Яғни бүкіл жүйенің әрекеттесу жылдамдығы жад блогының әрекеттесу жылдамдығымен анықталады. Қажетті команданы құру да оңай тапсырма емес. Мұндай микропроцессор әдетте қажет жағдайда түрін өзгертетін белгілі бір командалар тізімін құрады. Басқару сатысын онда үш сурет түрінде көрсетуге болады. Мұнда екі категорияда көрсетілген: қатаң логика негізіндегі басқару және микропрограммалық басқару негізіндегі. Жад пен сыртқы құрылғыларды басқару. Жад ұяшықтардан тұрады. Олардың әрқайсына өз адресі меншіктеледі. Процессор арқылы құрылған адрестер жиынтығы микропроцессордық жүйенің адрестік кеңістігін құрады. Жад адресі барлық адрестік кеңістікті немесе оның бөлігін алуы мүмкін. Ал жадтың өзі оның техникалық орындалуынан тәуелсіз саны M, ал разрядтылығы N болатын регистрлер жиыны түрінде шартты болуы мүмкін. 14 суретте жадты шартты ұсыну түрі көрсетілген. Сыртқы құрылғылардың да өз адрестері болады. Процессор деректер алмасу барысында әрқашан тек қана жадтың бір ұяшығын немесе бір сақтау құрылғысын таңдауы тиіс. Бұл таңдау адресті қайта кодтау схемаларымен жүзеге асырылады. Жад пен сыртқы құрылғыларды басқаруда процессор алдымен қажетті адресті құрады, кейін ол қайта кодталады. Микропроцессорлық жүйеде адрестер құрудың бірнеше тәсілдері қолданылады. Тура адрестеуде адрес коды орындалуға жататын команда болады. Тура адрестеу қолайлы, бірақ команданы ұзартады. Себебі жадтың елеулі сыйымдылығында адрестердің разрядтылығы жеткілікті үлкен болады. Тура регистрлік адрестеу жағдайында оперант процессордың ішкі регистрлерінің біреуінде болғанда адрес аз разрядты болады. Өйткені мұндай регистрлер саны аз. Мұндай жағдайда тура адрестеу өзінің барлық құндылығын көрсетеді.
Жанама адрестеуде командада оперант адресі тұратын процессор регистрі айқын немесе көрсетіледі. Команда ықшамдылықты сақтайды, бірақ оның орындалуы үшін алдын ала баптау регистрге адресті жүктеу қажет. Баптау бір рет жүргізілетін, ал келесі адрес алдыңғыны түрлендіру арқылы алынатын кезде тізімдерді өңдеуде жанама адрестеу қолайлы. Тікелей адрестеуде команда операнттың өзі болады. Бұлардан басқа неғұрлым күрделілерек адрестеу тәсілдері бар. Индекстік, салыстырмалы және басқалар. Алайда қарапайым микропроцессорда олар қолданылмайды. Адрестеудің әртүрлі түрлерін қолдану мүмкіншілігі бағдарлама орындалу уақыты мен көлемін қысқартады. Адрестеудің сол немесе өзге де тәсілі көмегімен процессор олармен өзара әрекеттесетін жад ұяшығы немесе сыртқы құрылғы таңдау үшін адрес шинасына түсетін физикалық адрестік код қалыптасады. Адрестеу абсолютті немесе абсолютті емес болады. Абсолютті адрестеу кезінде жад ұяшығы немесе сыртқы құрылғыға жүгіну тек бір жалғыз ғана адрес бойынша болады. Абсолютті емес адрестеу кезінде жад ұяшығы немесе сыртқы құрылғыға жүгіну үшін біраз адрестер зонасын бөлуге болады. Мұндай зоналар саны бөлек адрестер санынан аз болады. Сондықтан зонаны көрсету үшін адрестің аз разрядтылығы қажет. Басқаша айтқанда, абсолютті адрестеу толық қайта кодтауды талап етеді. Ал абсолютті емес адрестеу ішінара. Бұл қайта кодтау схемасын жеңілдетеді. Абсолютті емес адрестеуді қолдану мүмкіндігі адрестік кеңістікте бос кеңістіктің болуына байланысты. Сыртқы құрылғыда абсолютті емес адрестеудің жеке жағдайы болып, сызықтық селекция деп аталатын болады. Қарапайым микропроцессорлық жүйеде жиі адресті код екі бөліктен тұратын тәрізді қарастырылады. Бір бөлігі ізделінген адрестеу объекті орналасқан бетті көрсетсе, екіншісі осы беттегі бұл объектінің адресі болады. Адрестік кеңістігін жад пен сыртқы құрылғылардың қолдану тұрғысынан интерфейс тұжырымдамасы жалпы шина және бөлінген шина болып бөлінеді. Бірінші тұжырымдама бойынша жад пен сыртқы құрылғылардың адрестері үшін жалпы адрестер кеңістігінің бөлігі бөлінеді. Сыртқы құрылғыға жад ұяшықтарына жүгіну сияқты, яғни сол командалар және де сол шиналар көмегімен орындалады. Бұл тұжырымдама кемшілігі жады үшін адрестер кеңесінің таралуы болып табылады. Өйткені адрестер кеңесінің бөлігі сыртқы құрылғылармен айналысады. Құндылығы мынада: сыртқы құрылғыдан алынатын мәліметтерге жад ұяшықтарда орналасқан деректер үшін процессордың командалар жүйесінде барлық операцияларды қолдануға болады. Мұндай операциялар көп және бұл бағдарламалар параметрлерін жақсартуға және бағдарламалауды жеңілдетуге ықпал етеді. Жалпы шина тұжырымдамасын сондай ақ енгізу шығаруды жадқа бейнеленген деп атайды. Бөлінген шина тұжырымдамасында жад ұяшықтары мен сыртқы құрылғылардың өз адресті кеңістігі болады. Бұл ретте қандай объектілердің түрімен алмасу жүргізілетінін анықтайтын басқару сигналдарының болуы қажет. Процессор жүгіне алатын адрестер диапазоны, яғни адрестік кеңістік сиымдылығы, M адрестер шинасының разрядтылығының адрестік кеңістік 2-нің M дәрежесіне тең арақатынасымен байланысты. Мысалы, 16 разрядты адрес шинасы арқылы 2-нің 16 дәрежесі, яғни 64 кило объектілерін, 20 разрядты 1 мега объектілерін және тағы сол сияқты жолдауға болады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте микропроцессордың басқару құрылғысының түсінігі және оларды құрудың тәсілдері туралы айтылды. Сондай-ақ, жад пен сыртқы құрылғыларды басқару, жад пен сыртқы құрылғылардың адрестері туралы баяндалды. Микропроцессордық жүйелерде адрестер құрудың тәсілдері туралы айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.